Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Бүгін мемлекет басшысы ресми сапармен Америка Құрама Штаттарына барды. Сапар аясында Нұрсұлтан Назарбаев АҚШ президенті Дональд Трамппен кездеседі. Сондай-ақ АҚШ-тың ресми және іскер топтар өкілдерімен де жүздеседі. Ал 18 қаңтарда Нью-Йорк қаласында өтетін Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысына қатысады. Бұл елбасының Америкаға жасап отырған 7-ші сапары. Нұрсұлтан Назарбаев Орталық Азия елдері арасында Дональд Трамп ресми сапармен шақырған ең алғашқы президент. Географиялық кедергілерге қарамастан, Қазақстан мен Америка Құрама Штаттары арасындағы көпсалалық байланыстың маңыздылығы бәсеңдеген емес. Әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Жұмабек Сарабеков елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың АҚШ-тағы ресми сапарына қатысты осындай пікір білдірді. Оның айтуынша, республикамыз Еуразиялық экономикалық одақтың тетіктерін толық пайдаланып, екі мемлекет арасындағы стратегиялық әріптестікке ден қою қажет. Құрама Штаттар Қазақстанды Орталық Азияда ғана емес, дүние жүзі бойынша бітімгершілікті ту еткен ықпалды ойыншы ретінде көреді. Әсіресе бұл ұстаным Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төраға болғалы өзектілене түсті, дейді саясаттанушы. Күн тәртібіндегі басты мәселе ол экономикалық қарым-қатынастар. Себебі Америка Қазақстан үшін жаңа технологиялардың, ірі инвестициялардың бір қайнар көзі ретінде. Сондықтан осы экономикалық байланыстарды жаңа деңгейге шығару бойынша келісімдерге қол қойылады деп күтілуде. Елбасы жолдауы Қазақстанның ұзақ жылдарға жасалған даму стратегиясының бір тармағы болып табылады. Басты құжатта айтылған 10 бастама тәуелсіз елді оңды істерге жеткізеді, дейді ташкенттік ғалым Равшан Назаров. Тарихы тамырлас елдің жетістігіне қуана білетін ағартушы Экспо 2017 халықаралық көрмесі әлемдегі жасыл экономиканың жаңа дәуірін қалыптастырды деп отыр. Ал Астана қаржы орталығы Азия барысының дамыған 30 елдің қатарына қосылуына мұрындық болатынына сенімді. Басты құжат Қазақстанның инвестициялық мүмкіндіктерін арттырып, азат елдің ұлы мақсаттарға жетуіне негіз болады, дейді ғалым. Послание является предвестником жолдау Қазақстан Республикасын дамудың жаңа сатысына шығуға мүмкіндік береді. 4-ші өнеркәсіптік революция бүгінгі күні әлемнің дамыған елдерінде қолданысқа ене бастағаны баршаға аян. Осы тұрғыдан алып қарағанда бұл жолдау осыған дейін жарияланған маңызды бағдарламалар мен ұлт жоспарының жалғасы. Қазақстанның әлемдегі дамыған елдердің көшін елесіп қана қоймай, алдыңғы қатардан көріну үшін жасалған қадам деп білемін. Соңғы 2 жылда елімізде 476 нысан сауда-саттыққа шығарылды. Нәтижесінде 367-сі 164 миллиард теңгеге жеке мешікке берілді. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында қаржы министрі Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Жалпы жекешелендіру жоспары 2016-2020 жылдар аралығын қамтиды. Ауқымды міндеттің басым бөлігі орындалған. Мәселен, өткен жылы 500-ге жуық нысан сауда-саттыққа шығарылса, оның 190-ы жекеменшікке берілген. Сондай қайта құрылымдалып, немесе толық таратылған кәсіпорындар да бар. Сала басшысының айтуынша, кешенді науқанға деген қызығушылық едәуір артқан. Бұған сауда-саттыққа қатысушылар санының 12%-ға ұлғаюы себеп. Дегенмен, Бақытжан Сағынтаев ұлттық компания активтері мен мемлекеттік басқа да мекемелерді жекешелендіру жұмысын қарқынды түрде жүргізуді тапсырды. Кестеден кешіккендер қатаң сөгіс алады, деді үкімет басшысы. Екі жыл ішінде кешенді жоспардың 476 объектісі сауда-саттыққа шығарылып, 367-сі сатылды. Сату бағасы 164 миллиард теңгені құрады. Бұдан басқа 255 объект қайта ұйымдастырылу және таратылу сатысында. Жалпы қайта ұйымдастырылатын және таратылатын объектілерді еске алғанда жекешелендірудің кешенді жоспарының орындалу 71% деңгейінде қалыптасты. Соңғы 7 жылда елімізде өзін-өзі жұмыспен қамтығандар саны жарты миллионға азайған.
Бүгін үкімет отырысында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша елдегі экономикалық белсенді халықтың 26% өзін-өзі еңбекпен қамтып отыр. Бұл бұрынғы жылдармен салыстырғанда едәуір аз. Дегенмен көлеңкелі экономика, бейресми жұмыспен қамту, табыстың жасырылуы сынды өзекті жайттар түйінді түйткіл туғызып келеді. Айта кетейік, тәуелсіздіктің алғашқы 10 жылында, яғни кәсіпорындар жабылып, жұмыссыздық белең алған кезеңде өзін-өзі еңбекпен қамтыған адамдар саны 2 миллион 800 мыңға жеткен. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев өзін-өзі қамтығандар мәселесін министрлер кабинеті ғана емес, жергілікті әкімдіктерде реттеу тиіс екенін атап өтті. Сондықтан кешенді жұмыс жүргізуді міндеттеді. Сондай-ақ, үкімет басшысы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жайын талқылап, президент тарапынан оған айрықша назар аударылған тілге тиек етті. Тіпті халық саулығына қатысты ауқымды міндет бір жыл бұрын, яғни 2019 жылдан бастап енгізілуі мүмкін деді. Кәсіпкерлік қызметке қатысты мемлекеттік бақылау қадағалау міндеттері 30%-ға дейін азаяды. Атап айтқанда, тиімділігіне қарай 132 бақылаудың 28-і жойылып, тексеру мерзімі де қысқартылмақ. Сонымен қатар, тексеру кезіндегі құқық бұзушылық мәселесі жазалау шарасынан алдын алу және ескерту саясатына ауысады. Бүгін парламент мәжілісінде кәсіпкерлік қызметті реттеуді жетілдіруге байланысты заңнамалық түзетулерді таныстыру кезінде мамандар осылай деді. Есеп-қисаптардың көптігі де бизнеске ауыртпалық түсіреді. Түрлі анықтамалар, мәліметтер, декларациялар, өзге де құжаттар толтыруда қандай да бір тәртіп жоқ. Мамандар қолданыстағы заңнамаға тексеру жүргізіп, 1600-ден астам ақпараттық талапты анықтаған. Сондықтан жаңа заң жобасында бұл ақпараттық талаптар қайта қаралып, саны қысқартылады. Және оларды ұсыну тәртібі де бекітілді. Бірінші, мемлекеттік бақылау қадағалауды қызметін реформалау. Екінші, ақпараттық құралдарды реттеу. Үшінші, табиғи монополиялар субъектілерімен және квазимемлекеттік сектормен көрсетілетін міндетті қызметтерді реформалау. Төртінші, реттеушілік әсерді талдауды жетілдіру. Бесінші, бизнес шығындарын тұтастай азайту. Алтыншы, бәсекелестік кедерге келтіретін нормалар айқындау және алып тастау. Жетінші, баға мен тарифтік келісімдерді айқындау және жолын кесу тетігін жетілдіру. Сегізінші, Қазақстанның дуин бизнес рейтингісінде позицияларды жақсарту. Қазір кәсіпкерлердің ісін дамытуға кедергілер көп. Ең бастысы бақылау қадағалауды төмендету керек дейді мәжіліс депутаттары. Сондықтан кәсіпкерлікке қатысты 13 кодекспен 100 заңға 1000-нан астам өзгеріс енгізіледі. Бүгін заңнамалық түзетулерді таныстыру кезінде жұмысшы тобына отырысқа қатысушылар тарапынан тағы 300 ұсыныс түсті. Мысалы, 132 функциядан 27 функцияға шейін төмендетеді бақылау мен қадағалау функциялары. Жалпы 544 функциядан мемлекеттік бақылау функциядан 127 функциясы төмендетеді. Бүгінгі таңда өзіңіз білесіңіз ғой, цифрлы Қазақстанды дамытып жатыр. Көп мекемелер бүгінгі таңда мүмкін өзіңіз білесіз ғой, печат дейді ғой, сонымен да қолданады. Мен ойлаймын, жаңағы мысалы цифрлық печат бар, цифрлық қол қоятын бар, соларды көп қолдану керек. Сол себеппен осы заң соған бір көмегін, бір кедергілерін кәсіпкерлерге соны төмендетеді. Ауа райының құбылуына байланысты Астана мен Павлодарды қосатын тас жол жабылды. Көліктің барлық түрлеріне қатысты қозғалыс тоқтатылды деп хабарлайды қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары. Себеп желдің екпіні күшейген және бұрқасыннан айнала көрінбейді. Теміртаудың 5 шағын ауданында Қазгидромет, экологтар, жергілікті әкімшілік және металлургиялық комбинат мамандарынан құрылған арнайы комиссия жұмыстарын бастап кетті. Олар апта ішінде ауа құрамында пайда болған күкіртті сутегінің нормасын анықтайды. Айта кету керек, алғашқы 2 зерттеу ауада күкіртті сутектің аз мөлшерде екендігін көрсеткен. Естеріңізге салсақ, қаңтардың басында қала тұрғындарының арызынан кейін Теміртау билігі экология басқармасына хат жолдаған. Сол хатқа байланысты қазір жоспардан тыс тексерістер жүріп жатыр. Ал қорытынды нәтижелері экология департаменті мен облыс әкімшілігінде жолданады.
Вчера вот были небольшие превышения по укреплению. Кеше ауада аздаға мөлшерде күкіртті сутегі байқалды, бірақ ол нормадан аспад. Ауаның ластануын жел қалаға қарай ескендеген анықтауға болады. Ал қазір жел оңтүстік батыстан соғып тұр. Зауыттан шыққан түтін қалаға емес далаға кетіп жатыр. Қазақстанда стандарттарға толық сай келетін бірде-бір сот сараптама орталық жоқ. Сарапшылар тозығы жеткен ғимараттарда жұмыс істеп алдал болып жүр. Әуре сарсан күйге түскен олар туберкулез, гепатит ауруларына шалдығып жүрміз деп дабылға қуды. Жалақының төмендігінен қаржы мәселесі де жағаға жармасып, қыспақ қалып отыр. Сот сараптама қызметінің олқы тұстарына тілшіміз Жасын Біркеновте куә болды. Бөтежной шкаф орналастырған, бірақ оның ешқандай тартпайды, ешқандай иісті тартып шығара алмайды. Иісі жаман болғандықтан әрдайым біз міндетті түрде терезен ашып отырамыз. Өздеріңіз көріп отырсыз, мысалы аязды күндері ол мүмкін емес. Сот сарапшыларының жан айқайы бұл. Жауырынан жел өтіп, азап шегіп жүргендеріні 30 жылдан астым. Сорын айтып-айтып, иығы салбырап, әбден шаршадым. Мына көріністің өзі айтпай-ақ көп дүниені аңғартады. Алқам-салқамы шыққан ғимаратта жұмыс істеу мүмкін емес дейді мұндағылар. Амал нешік? Мынау бізде айғақты заттарды сақтайтын қойма. Бұл жерде айғақты заттар, тек қана айғақты заттар ғана сақталу керек. Көріп тұрғандарыңыздай өте кішкентай бөлме. Айғақ заттардан бөлек бұл жерде өзіміз қолдан жасағанбыз, өйткені сақталатын басқа бөлмелер жоқ. Заттардан басқа бізде реактивтер тұр. Бұл реактивтердің бәрі басқа бөлмеде және жабық шкафтарда сақталуға жет. Әрине, әр үйдің әрде кетеді, сәнде жоғалады. Бұл ғимарат 30 жыл күрделі жөндеуден өтпеген. Ол болма мұндағы қондырғылар да ескіріп көнірген. Сот сарапшылары адам төзгісіз жағдайда жұмыс істейді. Сіздер экранның ар жағында отырсыздар, сезберсіздер. Бірақ қолқаны қабатын иістен әбден мезі кеткен мұндағылардың бұл бір. Екіншіден ғимараттың жағдайы тіпті мүшкіл. Мысалы мынау түс қағаздар соңғы рет 10 жыл бұрын жабыстырылған екен, оның өзі осындағы мамандардың қаржы есебінен. Линолеумді қараңыздар, бұл да міне осыдан 5-6 жыл бұрын соңғы рет төсілген. Ал пайдаланған ыдыстар міне мына жерде жуып шайылады екен, оның өзін қараңыздар. Қолданылатын құралдардың ішінде түс шөткесі бар. Ал мәйітхана ит байласа тұрғысыз. Ауа тартқыш мұржалар дұрыс жұмыс істемейді. Кадр тапшылығы тағы бар. Ол былай тұрсын, 13 жылда мұнда 30 шақты адам гепатит, туберкулез аурулармен ауырып шыққан. Есепке алатын болсақ, бір сарапшының нормасы бір жылға 100 мәйіт зерттеу болатын болса, бұл ең кем дегенде 3-4 есе көп болып тұр жұмыс көлемі бір сарапшыға шаққанда. Түрлі аурулармен жұқтырып ауруы қауіптілігі бар сарапшыларда. Мысалға айтатын болсақ, туберкулез ауруы, кейін вирусты гепатит. Сот сараптама қызметкерлерінің жұмыстары да жетім қызының тойындай. Еңбек өтілі 8 жылдан аспайтын сарапшының жалақысы 60 мың, ал лаборанттың қолға алатыны небәрі 43 мың теңге. Олардың еңбек ақысының төмендігі, олардың жаңағы зейнеткерлікке шыққан кезек зейнетақы мәселесі, осының барлығын біз көтердік. Үкіметтің алдында және қаржы министрлігінің алдында бұл мәселелер көтерілді. Тағы да бір айта кететін мәселе ол кадр мәселесі, оларды дайындау мәселесі. Сондықтан да қазір әділет министрлігі біздің университеттермен, оның ішінде қазгюмен және де жаңа медицина академиясымен меморандумдар қойып жатыр. Мәселенің кілтін табуға кеше үкімет сағатында депутаттар серт етті. Енді зығыра қайнап жүрген сарапшылардың тілегі бір. Құрғақ уәдемен қуырдақ қуырып, арқасынан қағып кетпесе болғаны дейді. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов, Дәурен Жұрқабаев және Бақытбек Нұртаев, Хабар 24. Оңтүстік Қазақстан облысындағы Ысқақ баб кесенесі қайта жөндеуді қажет етеді. Бұл мәселе біздің арнаның эфирінен бірнеше мәрте қозғалды. Осы облыстағы меншікті тілшілеріміздің сюжетінде тарихи нысанның соңғы 10 жылдан бері жөндеусіз тұрғаны айтылған еді. Аталған мәселеге ел деңгейіндегі ескерткіштерді бақылайтын Қазреставрация мемлекеттік кәсіпорын өкілдері жауап қатты. Олар Ысқақ баб кесенесіне соңғы рет
2016 жылы зерттеу жүргізіпті. Сараптама нәтижесі бойынша мешіт пен медресені толық жөндеуден өткізу үшін 88 миллион теңге қаражат керектігі анықталған. Бірақ қомақты қаржыны кезең-кезеңмен жұмсау ұсынылып отыр. Дәл қазір ең алдымен кесененің су кетіп тұрған төбесін жөндеуге ақша бөлу керек дейді мамандар. Айта кету керек, Ысқақ баб кесенесін қайта жөндеу жұмыстары 1982 жылдан бері жүргізіліп келеді. Осы айдың 20-ларында, қаңтар айдың 20-ларында Астана қаласына біздің ғылыми зерттеу институтының мамандары Ысқақ баб медресесінің мешіті бойынша жасалынатын жұмыстарды туралы бюджетке қосымша түрде қосымша қаржы қарастыру туралы мәселемен Астанаға мәдениет министрлігіне барады. Негізінде бұл жұмыстар қаржы көздері мониторингілік зерттеу кезінде анықталған жұмыстарды қамтиды. Маңғыстау облысында білім және денсаулық сақтау саласына жаңа технологиялар енгізілуде. Медициналық мекемелер іс-қағаз қолданбайтын ауруханаға көшіп жатыр. Қалалық емхана электронды денсаулық паспорты енгізілді. Жүкті әйелдерге арналған мобильді қосымша жұмыс істеп тұр. Ал өңірдегі барлық мектепте электронды күнделік жүйесі іске қосылған. Енді ата-аналар мектепке бармай-ақ баласының оқу үлгерімін ғаламтор арқылы бақылай алады. Міне жаңа технологияның жетістігі. Оқу жүйесінің мобильді қосымшасы арқылы жұмыста отырып ақ баламның сабақ үлгерімін бақылай аламын. Міне кіреміз. Бүгін қанша сабақ болды, мектептен қашан шығады, қай сабақтан қанша баға алды, соның бәрін білуге болады. Бүгін 6-шы сыныпта оқитын балам Қазақстан тарихынан 5 алыпты. Бәрекелді. Электронды күнделік жүйесі Ақтауда ғана емес, Шалғайдағы шағын ауыл мектептерінде де жұмыс істеп тұр. Жүйенің мүмкіндігі көп. Ата-ана мен мұғалімнің арасында байланыс орнады. Ең бастысы, ұстаздар қағаз бастылықтан арылды. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында жоғары білім беру ісінде жасанды интеллектпен және үлкен деректермен жұмыс істеу үшін ақпараттық технологиялар бойынша білім алған түлектер санын көбейту керектігін атап айтты. Осы бағытта биыл 50 мектеп түлегіне грант бөлуді жоспарлап отырмыз. Олар жергілікті қазына есебінен IT технологиясында заман талабына сай мамандықтарды меңгеретін болады. Былтырда өңірдің 50 баласы әкімнің грантына ие болып, бүгінде жаңа технологиямен жұмыс істеудің қыр-сырын үйреніп жатыр. Озық технологияның жетістігі денсаулық сақтау саласына да оң әсерін тигізуде. Ақтаудағы облыстық аурухана мен нөмір бірінші қалалық емхана кешенді медициналық ақпараттық жүйесіне көшіп жатыр. Мұнда электронды денсаулық паспорты іске қосылды. Бұл жүйе медициналық көмектің тиімділігін арттырмақ. Мақсатымыз қағаз қолданбайтын аурухана атану. Мәселен, бұрын ауруханаға түскен науқасты қабылдау үшін көп уақыт жұмсалатын. Науқас туралы толық ақпарат толтырылып, түрлі сараптама жасау үшін жолдама беретін біз. Жаңа іске қосылған электронды денсаулық паспорты тез арада қабылдап, ем шараларын ертерек бастауға мүмкіндік беріп отыр. Өңірде осыдан 10 шақты жыл бұрын жылына 5-6 бейне эндоскопиялық операция жасалатын. Қазір бұл көрсеткіш 88%-ға жетті. Медицинадағы жаңа технология аурудың барлық түріне қолданылып жатыр. Пышақсыз операцияны таңдайтындар көп. Былтырдың өзінде осы әдіспен мыңдаған операция жасалып, осыншама адамның өміріне төнген қауіп сейілді. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, хабар 24, Маңғыстау облысы.